Су тасқыны салдарынан Чили мен Аргентина шекарасында 2000-ға жуық жүк көлігі тұрып қалды. Қарлы боран екі елді байланыстыратын тас жолды жауып тастаған. Жүргізушілердің кейбірі тіпті бірнеше тәулік бойы күтуге мәжбүр. Жергілікті билік шекара қайта ашылғанға дейін кемі әлі бір аптаға жетпейді. Еске салайық, өткен аптадан бері Чилидің оңтүстік және орталық аймақтарына нөсер жауып тұр.